Коронавирус Қазақстанда 14-ші маусымда, ал әлемде 1-ші желтоқсанда толықтай жойылады. Мұндай болжамды кім жариялады? АКШ доллары 3-ші күн қатарынан арзандап барады. Бұған не себеп? Алда айтамыз. Отыз тігіп, елден ақша жинап, табысқа кенеліп жүргендер жауапқа тартылады. Мәжіліс депутаттары лотерея туралы заңды мақұлдады. Азық-түлік бағасын негізсіз өсірген саудагерлер жазаланды. Коронавирустың кесірінен Токио Олимпиадасы бір жола өтпей қалуы мүмкін. Армысыздар, Атамекен бизнес арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Айжан Ілияс қызы. Қазақстанда 14-ші маусымда COVID-19 толықтай жойылады. АКШ пен Сингапурдың ғалымдары арнайы сайт ойлап тапты. Порталда әрбір елдегі пандемияның аяқталу жөндегі болжамды онлайн режимде көруге болады. Зерттеушілері бұл үшін математикалық SIR үлгісін қолданған. Ақылды жүйе ауырғандар мен емделіп шыққандарды, вирусты жұқтыру қаупі көптерді, сондай-ақ науқастармен байланыста болғандарды есептеу арқылы қорытынды шығарады. Сайттағы ақпаратқа сенсе, Қазақстанда пандемияның асқынуы сәуірде өтіп кеткен. 2-ші маусымда коронавируспен ауырғандар саны 97%-ға азаяды. Ал 14-ші маусымда індеттің таралуы толық жойылады делінген. Денсаулық сақтау министрі дәрігерлер арасында COVID-19-ды жұқтыру көрсеткіші неліктен жоғары екенін түсіндірді. Елжан Біртановтың айтуынша, оның басты себебі дәрігерлердің жаппай скринингтен өтуі, яғни барлық ақ халаттыларға тестілеу жүргізілген. Осы процедураның арқасында елде 820 медицина қызметкерінде дерт анықталса, олардың 116-сы емдеу жүргізу барысында вирусты жұқтырған. Сондай-ақ Біртанов Еуропада вирус жұқтырғандардың 16% денсаулық сақтау қызметкерлері екенін жеткізді. Ал Қазақстанда бұл көрсеткіш 28%. Алматы облысының Жауғашты ауылындағы әйелдер колониясынан карантин режимі алынып тасталды. Осыған дейін вирус анықталды деген жүкті әйелдің екінші қайтара сынағы теріс нәтиже көрсеткен. Бұған дейін босануға дайындалып жүрген келіншекте вирус анықталды деп оқшауланған болатын. Сондай-ақ сотталушымен қарым-қатынаста болған адамдардың тізімі жасалып, инфекциялық изоляторға жатқызылды. Нәтижесінде тест тапсырған 67 адамның сынағы теріс нәтиже көрсеткен. Осыған байланысты Іле ауданының бас санитарлық дәрігері колониядан карантин режимін алып тастауға шешім шығарған. Елімізде коронавирус дертінен айыққандар саны 774-ке жетті. Соңғы ақпаратқа сәйкес тағы 5 адам ауруханадан шыққан. Екеуі батыс Қазақстанда болса, үшеуі Алматы қаласының тұрғындары. Осылайша COVID-19-дан емделіп шыққан өңірлер тізімінде Нұр-Сұлтан қаласы көш бастады. Елордада 221 азамат ауруынан айыққан. Артынша Қызылорда облысы 111 адам сырқатынан жазылса, үштікті 102 адам мен Алматы қаласы түйіндейді. Ал қалған өңірлердің көрсеткішін экрандағы графикадан көре аласыздар. Жалпы індетке шалдыққандар саны 3079 адам. Өзгеде маңызды ақпараттар, төтенше жағдай кезінде 99500 азаматтың жеке куәлігінің мерзімі өтіп кеткен. 68000 жүргізушіде де дәл осындай жағдай. Қолданыстағы заңға сәйкес жарамсыз құжаттармен жүрген азаматтарға айыппұл салынады. Ал оны жаңартайын десе, қызмет көрсету орталықтары жұмыс істемейді. Мұндай мәселенің барын Ішкі істер министрлігі де мойындап отыр. Қазіргі таңда ұлттық экономика ведомствосымен бірлесіп, бұл жайтты шешудің жолдары қарастырылып жатыр. Мұндай проблеманың барын төтенше жағдайға қатысты заң жобасын әзірлеу кезінде білдік. Министр жүргізушілерді құжат мерзімі өтіп кетсе, әкімшілік жауапкершілікке тартпау туралы пәрмен берді. Қару лицензиясына да дәл солай. Ал азаматтардың жеке куәлігі бойынша президенттің бұйрығымен осыған қатысты норманы ұзартуды қарастырып жатырмыз. Себебі алдағы айда 60000 азаматтың құжаты жарамсыз болып қалуы мүмкін. Сондай-ақ осы төтенше жағдай режимін бұзған 6500 адам жауапкершілікке тартылған, оның 5000-на айыппұл салынған, қалғаны қамауға алынды.
Мәжіліс лотерея туралы заңды екінші оқылымда мақылдап сенатқа жолдады. Енді ойын операторы болып табылмайтын жандар елден ақша жинап табысқа кенелсе, ірі көлемге айыппұл салынады. Бүгінгі құжатқа президент қол қойып, қабылданған жағдайда көлікпен пәтер ойнатып жатқан жұлдыздарға күн туы мүмкін. Тақырыпты тілшіміз Жалға Зинолла тарқатып айтып беруге дайын. Жалғас, армысын, сонымен лотерея деген ұғымға нақты не жатқызылды? Рахмет, армысың әріптес. Бұл сұраққа жауап беру үшін біз осы заңның бірінші оқылымын еске түсіруіміз керек. Еске салайын, биылғы 5 ақпанда мәжіліске келген заңның авторы мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұлова оны былай түсіндірген. Лотереяда лотерея операторы лотерея қатысушыларының енгізген ақшасын жинайды және кейіннен оларды осы қатысушылардың арасында таратады. Барлығына емес, сәттілік түскендерге. Ал заңды түрде өткізгіңіз келсе, онда оператормен келісім шартқа отырып, салық төлеуіңіз керек. Бұдан бөлек, жиналған соманың 15%-ын отандық спортты дамытуға аударасыз. Бұл ең алдымен бірінен бірі асып, ұтыс өткізіп жатқан шоу-бизнес өкілдеріне қатысты. Бірер күн бұрын әнші Ернар Айдар тікелей эфирде көлікпен пәтер ойнатып жатқан жерінде ұсталған. Артынша кешірім сұраған. Енді анықталғандай оны босатыпты. Аталған факт бойынша тергеу әлі жалғасуда. Ал атақты әнші болса, алдадым демей алдандым депті. Сол тергеу жұмыстарының әділ өтуіне мен де өз тарапынан көмегімді беріп жатырмын. Сол тірлікке жарнама жасаймын деп, мен де алданып қалдым ағай. Осы құжат қабылданса, заңсыз лотерея ойнатқандар әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Көлемі де аз емес. Ол бизнестің ауқымына қарай 200-ден 2000 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынады. Енді бүгін депутаттар айтқандай, ең бастысы лотерея деген сөзді қолданбасам болды деп, ұтыс ойната беруге болмайды. Бұның тәртібі осы заңда анық айшықталып көрсетілген. Лотерея өткізудің ашықтығын және барынша айшықтығын қамтамасыз ету мақсатында лотереялар және лотерея қызметі туралы заңға тираждық комиссияның және лотерея таратушының міндеттерін көздейтін түзетулер енгізілді. Былтыр заңсыз лотерея бойынша 320 қылмыстық іс қозғалып, 500-ден астам шағын құмар ойын орындар жабылған. 10 000-нан астам терминалдар мен ойын автоматтары тәркіленген. Ал заңға келетін болсақ, мәжілістен өткендей, енді дәл осылай сенаттан да кедергісіз өтіп, одан әрі президент қол қойса, онда құмар ойындарды ұтысты оңай олжаға айналдырғандар ойлана түсетін шығар. Әзірге бізде бар осы, әріптес сөз кезегі өзіңде. Иә, есте болса, бұл заң алғаш талқыланғанда ақ жалпы осы жұлдыздар арасында әсіресе өте наразылық туғызған болатын. Алдағы уақытта бұл заң жобасы енді қабылданады деген үміттеміз. Жалғастырамыз, құс өндірушілерінің жан айқайы билікке жетті. Себебі елімізде жұмыртқа өндірісін субсидиялау жалғасатын болды. Бұл туралы Ауыл шаруашылығы министрлігінің баспасөз қызметіндегілер хабарлады. Айта кетейін, бұған дейін құс өндірушілері жабылудың алдында тұрмыз деп дабыл қаққан еді. Отандық құс фабрикалары жаппай жабылу алдында тұрмыз деп күні кеше ғана арнамызға шағымданған болатын. Себебі бұл салада жыл басынан жағдай қиындай бастаған. Қазір тіпті кіріс азайыпты. Кәсіпкерлер, егер ауыл шаруашылығы министрлігі субсидиялаудың бұрынғы механизмін қайтармаса, құс фабрикаларының жұмысы тоқтайды деген еді. Олар қордаланған мәселені президент Қасым Жомарт Тоқаевқа да жеткізген. Айтуларынша, қазіргі экономикалық дағдарыс жағдайды тіпті қиындатып жіберді. Доллардың күрт көтерілуі құс шаруашылығына қажетті тауарлар, жем, шөп, вакцина құрылғыларды қымбаттатқан, алайда жұмыртқаның бағасын өсіруге тыйым салған. Себебі ол әлеуметтік тауарлар тізімінде отандық құс фабрикаларындағы жұмыртқаның өзіндік құны шекті бөлшек бағадан жоғары. Если сегодня мы не будем поднимать цену. Егер біз жұмыртқаның бағасын көтермесек, өзіндік құнынан төмен сатуға мәжбүр боламыз. Салдарынан кәсіпорындардың жұмысы тоқтайды. Бізге мемлекеттен көмек аса қажет. Дотациялар мен субсидиялар жанданса, халықта арзан өнім алады. Кәсіпорындар да жұмысын жалғастырады. Осылайша шаруалардың мұңы билікке жеткен сыңайлы, өйткені бүгін ауыл шаруашылығы министрлігі жұмыртқаға субсидия беруді жалғастыратындарын айтты. Алайда бұрынғы көлемде емес, біршама азайған, десе де оның өзі кәсіпкерлерге үлкен көмек. Субсидиялау нормативі
бұрын үш теңге болатын болса, қазір бір жарым теңге болатын болады. Бір дана қажет болған жағдайды әр құс фабрикасы тиісті өтінімін екінші деңге банктерге беріп, сол арқылы қаржыландырыла алады. 6% айналым қаражатын толықтыруға мүмкіндігі бар. Бұдан бөлек үкімет жұмыртқа өндірушілерге қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы арқылы айналым қаражатын толықтыру үшін жеңілдетілген несие бермек. Бұл құс фабрикалары қиын кезеңде өзін жеммен қамтамасыз ету үшін жасалып отыр. Бүгінде Қазақстанда жұмыртқа өндіретін 31 құс фабрикасы бар. Болжам бойынша олар жылына 5,5 миллиард жұмыртқа өндіреді. Сонымен бірге отандық өндіріс қазақстандық нарықтың 100%-дан астам қажеттілігін қамтамасыз етеді. Алайда баға күннен күнге шарықтауда. Статистика комитетіндегі мәліметке сүйенсек, наурыз айында жұмыртқа 15%-ға қымбаттаған. Аймақ бойынша ең жоғары баға Петропавл өңірінде тіркелген. 367 теңгені көрсетіп тұр. Ең арзаны Алматыда 300 теңге. Алайда Нұрсұлтан қаласының кейбір дүкен сөрелерінде 450 теңгеден саудалануда. Қарлығаш Темірбайқызы, Атамекен, Бизнес арнасы. Ал бұл уақытта Ақмола облысында азық-түлік бағасын негізсіз өсірген саудагерлері анықталды. Өңірде осындай 900-ден астам дерек тіркелді. Елімізде кейбір тауар түрлеріне шекті баға қойылғанына қарамастан, ұн, нан, күріш, сиыр еті, жұмыртқа, күнбағыс майы сынды өнімдер қымбатқа сатылған. Қияр мен қызанақтың да құны 1,5 есе жоғары саудаланған. Бұған жеткізушілердің үстеме баға қоюы түрткі болғаны анықталды. Қазіргі уақытта барлық аудандар мен қалаларда азық-түлік құнын қадағалайтын штабтары жұмыс істейді. Олар дүкендер мен сауда орындарына бақылау жүргізуде. Мамандардың айтуынша, облыста әлеуметтік маңызы бар тауарлардың тапшылығы жоқ. Карантин кезінде жеткізу мәселесі де шешілген. Сондықтан бағаны қымбаттату негізсіз. 900 уведомлений это после утверждения предельной цены. Белгіленген шектік бағадан жоғары құнмен азық-түлікті сатқан 900 саудагерге ескерту жасалды. Біздің міндетіміз оларды жазалау емес, бастысы бағаны төмендету. Бұл деректердің барлығы өңделді, тауарлардың құны қалпына келтірілді. Бақылауды күнбүгін жүзеге асырып отырмыз. Әрбір жағдай жеке қаралады. Осындай мәселелерді шешу үшін алдағы уақытта көтерме тарату орталықтарының бірыңғай кешені негізіндегі ұлттық тауар өткізу желісі іске қосылады. Ол ең алдымен азық-түлік бағасын тұрақтандыру мен оны сақтауға негізделмек. Яғни осы саладағы қордаланған мәселені шешу үшін құрылмақ. Құны 237,5 миллиард теңге болатын жоба. Сыннан көз ашпаған тұрақтандыру қорларының орындай алмай отырған жұмысын жөндей ала ма? Бұл сұрақтың жауабын Skype арқылы байланыста тұрған Төлеутай Рахымбеков білеміз. Сәлеметсіз бе аға? Сәлеметсіздер. Ұлттық тауар өткізу желісінің тұрақтандыру қорларынан қандай ерекшелігі болады деп ойлайсыз осы жобаның? Енді тұрақтандыру қорлары әрине бұл 2011 жылы пайда болғандықтан, өздеріңіз білесіздер, бізде бір дағдарыстың кезегі болатын, бағаның күрт өсуі байқалған болатын азық-түлік нарықтарында. Сол кезде үкіметтің шешімімен азық-түлік келісімшарт корпорациясы облыстық әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялармен келісімшартқа отырып, қысқа мерзімге несие берген болатын. Осындай тұрақтандыру азық-түлік қорларын құру үшін, сол қорлар осы күнге дейін жұмыс істеп келе жатыр. Олар енді күздігі күні ауыл шаруашылық тауар өндірушілерді жоқ болмаса жаңағы көтерме бағамен шетелден келетін азық-түлік түрлерін жаңағы 19 түрі бар әлеуметтік қорғау тізімі азық-түлік түрлерін соларды сатып алып қыстың күні көктемде нарыққа шығарып сатады деген есеп болатын. Ал мынау көтерме сауда орталықтары бұл 12 ай бойы жұмыс істейді. Бұл шекара жаңағы басқа елдердегі орын алған жаңағы тәжірибеге сүйене отырып, бұл бүгін ғана көтерілген нәрсе емес. Мен өзім 2002 жылы ауыл шаруашылық министрлігіне келгеннен бері білемін. Ол кезде де осы сұрақтар көтеріліп жатты. Ол кезде халықаралық ТАСИС жобасы деген Қазақстанда жұмыс істеп, бірінші рет сондай ұсыныс берген тін. Варшавада, Мадридта, Мумбай қалаларында үлкен мегаполистерде бұлар бар. Сол кезде 2003 жылы елордамыз Астана, қазір Нұрсұлтан қаласы, соның жанында осындай салынады деп бір әңгіме болған. Одан кейін мына 2017-2021 жылы азық-түлік мемлекеттік бағдарламасында көрсетілген тін. Жаңа көтерме сауда орталықтары бір, одан кейін сауда логистикалық орталықтары деп енді айналдырып келген кезде осы қалалардың жанында азық-түлік көтерме базарлары деп айтса болады. Демек бұлар тұрақтандыру қорларымен бір уақытта бірге жұмыс істей береді, иә?
Шешалат деп ойлайсыз ба? Өйткені қазіргі кезде өзіңіз білетіндей мына тұрақтандыру қорларына қатысты айтылатын сын өте көп. Мысалы, сіз оларға қандай баға бересіз? Жалпы бұны кезінде дұрыс қолға алған жоқ. Мысалы, олар заңға да кірген жоқ, ережеге де кірген жоқ. Ол әр аумақтың мысалы әкімшілігінің бақылауының нәтижесі қалай болады, сол жұмысқа байланысты болады. Егер де әкімшілік қатты бақылау жасап, қатты қолға алатын болса, ол жерде осы қорлар дұрыс жұмыс істеді. Ал жұмыс істемеген жерлер әрине сын өте көп болды. Бірақ бағаны тұрақтандыруға келгенде сәл осалдық танытқан сияқты. Енді жалпы мына аталған жобаға 237,5 миллиард теңге жұмсалмақ. Кейін оның өтеуі болмай қалмай ма? Әрине, біріншіден жаңағы ол қанша ақша жаратылса да оны қалай тиімді пайдалана алады, қалай түбінде нәтиже береді. Мысалы, дәл сол жаңағы айтып кеткен әлеуметтік кәсіпкерлік корпорацияда кезінде мысалы 2007 жылы жетеуіне 14 миллиард теңге бөлінді. Сонымен жартысы істеді, жартысы жұмыс істемеді. Одан кейін қазіргі мысалы орталықтарға да қалай нәтижесі болады, кім бақылайды оны, кімнің құзырында болады осы орталықтар. Қайтадан әлгі жеті қойшының ортасында қалған қой арам өледі дегендей сондай болып қолмай ма дегенде есеп бар. Бұның алдын алу үшін енді не істеу керек деп ойлайсыз? Әлден қамдану керек шығар, иә? Әрине. Нақты бір мемлекеттік орган бұған жауап беру керек. Әлгі орталық мемлекеттік орган әкімшіліктер анаған мынаған деп бөліп тастап, түбінде сұрайтын адам қалмайтын деп ойлаймын. Ал енді қараңызшы, қаржы Астана Экспо арқылы бөлінеді екен. Неге? Енді оны бөліп отқан адамнан сұрау керек. Неге? Жалпы бұл дұрыс па өзі? Жоқ деп есептеймін. Неге? Енді бұның жаңағы бюджеттік бағдарлама бар, оның администраторы бар, мысалы сол арқылы бөлілу керек. Мысалы қандай қатысы бар Астана Экспо ұлттық компаниясы дәл сол сауда орталыққа? Оның құзырына кіре ме бұндай нәрсе? Ондай болатын болса, мысалы дәрігерлік холдинг ертең стадион салатын шығар, медициналық холдинг. Жоқ болмаса мысалы қазақ туризм мүмкін ауыл шаруашылықпен айналысатын шығар. Иә, тура сондай жағдай болып тұр дейсіз ғой. Білмеймін, түсінбедім. Біз сізден естіп отырмын, жаңағы Астана Экспо ұлттық компаниясы арқылы осыған ақша бөлінеді деген. Иә, бұл ақпаратты біз кеше ғана жаңалықтардан берген болатынбыз. Осы мәселе үкіметте көтерілген кезде, осы қаржы қалай бөлінетінін айтқан кезде белгілі болды. Бұл ақпарат бір ғана ақпарат емес, сондай-ақ көтерме тарату орталықтарының бірыңғай кешенінің құрылысына мемлекеттік жекеменшік әріптестікте тартылмақ. Ал оның қалай жұмыс істеп тұрғанын енді бәрі біледі, иә? Бұл жобада нәтижесіз болмай ма, қалай ойлайсыз? Мүмкін. Қазір таңғалатындай заман емес. Неше түрлі көрдік қой, неше түрлі естідік. Жалпы жеке, мемлекеттік жеке меншік серіктестікте қосу дұрыс па осыған? Меніңше, бұл туралы біз осыдан бір екі ай бұрын мен Азия жаңағы Азия банкісі даму және Азия даму банкісімен кездескен кезде Кападели мырзамен, ол да жаңағы қазіргі бар мысалы қоймаларды жекеменшік соларды жаңағы көтерме сауда орталығы ретінде пайдаланайық, үйстейік деген кезде мен айтқам, олай дұрыс емес Джованни мырза. Демек, егер де жекеменшік жаңағы сауда орталықтары мына технологиялық процеске кіретін болса, ол әрине өзінің пайдасын іздейді. Сондықтан ол жаңағы мына жақтан арзандан сатып алады да, мына жағынан қымбатқа сатуға тырысады. Енді ол бизнес қой, кәсіпкерлік. Сондықтан жаңағы республикалық меншікте болу керек деп есептеген. Не болмаса ең аз дегенде жаңағы қалалық коммуналдық меншігінде болу керек деп. Демек сонда ғана бақылау болады, иә, оған? Бақылау болады. Түбінде мысалы бір 10-15 жылдан кейін аяғына тұрып жұмыс істеп кеткеннен кейін оны акционерлік қоғам жасап, ең аз дегенде 51% ауыл шаруашылық тауар өндірушілеріне беру керек. Төлеутай мырза, ашық пікіріңізге көп рахмет. Енді қандай шешім қабылданса да, ең бастысы халық зардап шекпеу керек деп ойлаймын. Аман болыңыз. Келісемін, рахмет.
Өзге де ақпараттар пандемия салдарынан Қазақстандағы шағын және орта бизнестің 30% түгелдей жабылып қалуы мүмкін. Бұл туралы республикалық кәсіпкерлерді қолдау орталығындағылары мәлімдеді. Ұйымның ақпаратына сенсек, барлық бизнесмендерге карантин кезінде қолдау көрсетілу керектігі айтылып, тіпті бірқатар қаулылар қабылданғанына қарамастан жәрдем тек таңдаулы кәсіпкерлерге берілуде. Сонымен көмек кімдерге жетті және бизнесмендердің қандай талаптары бар? Әнуар Карбозов баяндайды, ол қазір бізбен тікелей байланысты. Әнуар, қайырлы күн, қандай ақпаратың бар? Қайырлы күн, әріптестер, айтылатын мәселе көп, проблема да жетерлік. Қазіргі таңда жоғарыда өздеріңіз атап өткендей, мемлекеттен бөлінген қыруар қаржыны беріліп жатқан бизнеске көмекті барлығы бірдей алып жатқан жоқ. Мұны республикалық кәсіпкерлерді қолда орталығы ашық айтып отыр. Атап айтқан кезде бұған дейін президент Қасым Жомарт Тоқаев мемлекеттен кәсіпкерлерді қолдау үшін 600 миллиард теңге бөлінеді деп айтқан болатын, алайда бұл жерден үлесті алып отырғандар бұл тек ірі бизнес және орта бизнес өкілдері болып отыр екен. Өкінішке қарай шағын және микробизнес иелері шетте қалып қояды. Екінші мәселе. Бұл мемлекеттің кәсіпкерлерге деп ұсынған тағы бір бағдарламасы, яғни несие, өз кәсіптерін әрмен қарай жандандыру үшін, сақтап қалу үшін мемлекеттен бөлінетін несие, атап айтқанда кәсіпкерлерге ең кемі 50 миллион теңге жылдық ставкасы 8%-бен беріледі. Алайда шағын және микробизнес иелері үшін бұл өте қыруар қаржы. Оның пайыздық ставкасы да өте үлкен. Бір ауыз сөзбен айтқанда, бұл шағын және микробизнес иелеріне тиімсіз, екіншіден қол жетімсіз. Мұны кәсіпкерлерді қолда орталығының мамандары былай деп түсіндірді. Все-таки большинство предпринимателей сидят... Берілетін несиенің ең азы 50 миллион теңге. Мұндай ақша шағын және микробизнес иелеріне керек емес. Оларға бар болғаны 3-5 миллион теңге көлемінде несие керек. Қысқа мерзімге. Ал мемлекет ұсынған бағдарлама бойынша өте үлкен ақша ғана беріледі. Оның пайызда өте үлкен. Мұндай ақшаны тек ірі кәсіпкерлер ұзақ мерзімге ғана ала алады. Бизнес сегментіне қысқа мерзімді және төмен пайыздық ставкамен ақша керек. Айта кету керек, елімізде шағын және микробизнеспен айналысатындардың саны миллионнан асып жығылады. Сондықтан осы мәселені мықтап қолға алу керек дейді кәсіпкерлерді қолдау орталығының мамандары. Бұдан бөлек салық мәселесі де жақсы қозғалған. Бүгінгі онлайн брифинг барысында бұған дейін президентте бірқатар кәсіп сегменттері салықтан босатылады деп айтқан болатын. Бұл тұста да шағын және микробизнес иелері шетте қалып қойған, бұл санатқа кей жағдайларда кіріп жатқанымыз жоқ дейді. Сондықтан да кәсіпкерлерді қолдау орталығы белгілі бір кәсіп иелеріне, болмаса белгілі бір кәсіп көздерін ғана салықтан босатпай, жалпы барлық бизнес өкілдерін белгілі салықтардан жарты жылға дейін босату керектігін айтып отыр. Әріптестер, мендегі бар ақпарат әзірге осы. Осыған қатысты өзге де маңызды мәліметтер болса, кейінгі хабарларымызда бөлісетін боламыз. Януар, қазіргі қиын кезеңде расында да ең ауыр соққалған ол шағын және орта бизнес. Елімізде 1,5 миллион адамның несиесі кейінге шегерілді. Ақшалай тұрғыда бұл 376 миллиард 200 миллион теңгеге тең. Ақпаратқа сәйкес, жеңілдік банк алдында борышы бар тұрғындардың 30%-ын қамтыған. Оның 300 мыңға жуығы әлеуметтік осал топқа тиесілі. Бұдан бөлек кәсіпкерлерге де қарыздарын бөліп төлеуге мүмкіндік берілді. Соған сәйкес, 11500 бизнес өкілінің 138 миллиард 800 миллион теңгесі 3 айға тоқтатылған. Жалпы 28 сәуірде жағдай бойынша қаржы ұйымдарына 1 миллион 840 мың өтініш келіп түскен. Оның басым бөлігі жеке тұлғалар. Ал мемлекет ұсынған жеңілдетілген несиені алу үшін банктерге 1,3 мың кәсіп иесі жүгінген. Алайда олардың тек 246-сы мақұлданған.
Қазақстандық банктер бір айда шамамен 1 триллион тенге пайда тапқан. Ауқымды ақша мемлекеті көмекке жүгінген кәсіпкерлер есебінен жиналған. Жалпы биылғы жылдың 1-ші 90-да корпоративтік аударымдар портфелі 9 триллион 26 миллиард тенгені құраған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 1 триллион 26 миллиардқа көп. Статистикаға көз жүгіртсек, заңды тұлғалардың салымдары жыл басында 8,7 миллиард тенге болса, ақпан айы бірден 700 миллионға кеміген. Дегенмен наурыз айында қайта 1 триллионға дейін өскен. Соған сәйкес елдегі 20 банктің 17-сі бұл кезеңді оң нәтижемен жапқан. Қазақстандықтардың зейнетақы активі 12 триллион теңгеге жуықтады. Бұл сома бір жыл бұрынғы көрсеткіштен 21%-ға артық. Ал осы жылдың наурыз айының соңында жарнаның барлық түрі бойынша жеке зейнетақы шоттарының жалпы саны 2,7%-ға ұлғайып, 10 миллион 700 мыңға жетті. Жеке зейнетақы шоттарының басым бөлігі, яғни 10,1 миллионын бұрынғышынша міндетті зейнетақы жарналары құрай. Ал міндетті кәсіби зейнетақы жарналары бойынша шоттардың саны 4800-ге жеткен. Өз еркімен зейнетақы жарнасын аударып, шот ашып жатқандардың да саны көбейіп келеді. Бір жылдың ішінде бұл санатта 55,4 мың шот ашылып, өсім 11,16%-ды көрсеткен. 2019 жылы зейнетақы активі портфеліндегі валютаның бір бөлігін шетелдік басқарушы компанияларға кезең-кезеңмен беру процесі басталған еді. Жалпы портфельді сыртқы басқаруға беру бойынша 4 халықаралық компания таңдалып алынған болатын. Осының нәтижесінде 2019 жылдың наурыз айында сыртқа басқарудағы активтер үлесі қордағы инвестициялық портфельдің 1%-ын құраса, 2020 жылы бұл көрсеткіш 3,3%-ға ұлғайып, 385 миллиард 300 миллион теңгеге теңесті. Ал бензин алдағы 5 жылда 30%-ға қымбаттауы мүмкін. 2025 жылға қарай Еуразиялық экономикалық одақ аясына мұнай мен мұнай өнімдерінің ортақ нарығы іске қосылуы тиіс. Бұл мүше елдер арасындағы бензин бағасын теңестіруге мүмкіндік береді. Алайда сарапшылардың пікірінше бағаның көтерілуі өзге де тауарлардың құнына әсер етеді. Сәйкесінше халықтың тұтыну қабілеті де төмендейді. Негізгі өзге елдермен салыстырғанда Қазақстанда бензин құны ең төменгі деңгейдің бірі болып саналады. Демек оның экспорты инвесторлар үшін айтарлықтай пайда әкеледі деп отыр мамандар. Евразиялық экономикалық одақтың келісімі бір бөлек, одан бөлек тағы да бір мәселе бар. Ресейдің өзінде жалпы осы бензиннің бағасы қымбат, ал бізде Қазақстанда арзан. Бұл екі бағаның екі түрлі болуы да бұл солтүстік өңірлерден көптеп жанар жағармайдың Ресейге контрабандалық жолдармен сатылуына септігін тигізіп отыр. Қор индекстері өсім көрсеткен соң ақышта өндірілетін мұнайдың бағасы көтеріліп, тұрақтана бастады. Нью-Йорк сауда биржасына маусым айына арналған келісімге баға 10%-ға қымбаттады. WTI-дің фьючерсі бүгін 1 доллар 73 центке өсім көрсетіп, 13,172-ге жетті. Brent маркалы өнім бағасы да 3,13%-ға көтерілді. Қазір көрсеткіш 21 доллар 18 цент. Қаралтының қоры көбейіп келеді. Оклахома штатындағы шикізат 2,149 миллион баррельден асқан. Келесі айда қоймада орын қалмауы мүмкін. Дегенмен карантин тоқтаған соң шекаралары ашылып сұраныс ептеп көбейсе, мұнай бағасы біртінде бұрынғы қалпына келуі тиіс. Кеше Ресейдің энергетика министрі Александр Новак нарығы екінші жарты жылдықта бұрынғы қалпына келетінін айтты. ОПЕК мүше елдер осы айда күніне 31 миллион баррель шикізат өндірді. Бұл 2018 жылғы желтоқсандағы көрсеткіштен жоғары. Демек, індеттің беті қайтса, брендтің барелі 40 долларға жуықтайды деуге негіз бар. Қор индекстері өсім көрсеткендіктен ақш доллары 3 күн қатарынан арзандады. Оған көптеген елдердің санитарлық шектеулерді азайтуға кірісуі әсер еткен. Нәтижесінде тәуекелді активтерге деген сұраныс өсті. Қазір доллардың индексі 99,170 пунктке жеткен. Бұл көрсеткіш бұрын 100-ден жоғары болатын. Бүгін көк қағаз кірісі жоғары активтер қатарынан көрінбеді. Үлкен ондыққа мүше елдердің арасында Жаңа Зеландия, Австралия және Швеция валюталары көш бастап тұр. Бүгін федералды қор жүйесінің
отырысы болуы тиіс. Нарық қатысушылары орталық банк федералды қордың мөлшерлемесін өзгертеді деп күтіп отыр. Бастапқыда аталған ұйымның жетекшісі Джером Пауэлл төменгі базалық пайыздық мөлшерлеме экономиканы қалыпқа келтіргенге дейін болады деп мәлімдеген. Ендігі өзгерістің қандай болары ертең белгілі болады. Еуропаның орталық банкі де бейсенбі күні отырыс өткізеді. Сарапшылар реттеуші ұйым облигацияларды сатып алу көлемін екі есе өсіруі мүмкін екенін айтады. Жалпы 1,5 триллион евро шығындалуы мүмкін. Бұл індеттен қатты зардап шеккен Италия және Испанияның қор нарығына жағымды әсер беруі тиіс. Әйгілі British Airways 12 000 жұмыс орнын қысқартатын болды. Коронавирустың салдарынан 1,4 миллиард доллар шығынға ұшыраған әуе компаниясы қызметкерлерінің 30%-мен қоштасуға мәжбүр. Толығырақ Bloomberg сараптамасында. Ұшақтардың қаңтарылып тұрғанына 1,5 ай болды. Әуе компаниясының тарихында мұндай жағдай ешқашан болған емес. British Airways үкімет қолдауына зәру. Халықаралық авиация ұйымы биыл ұшаққа мінетіндер саны былтырғыдай болмайды деп дабыл қағып жатыр. Бұл қарызға белшесінен батқан компанияға мемлекет тарапынан берілген аз-маз көмектің пайдасы шамалы деген сөз. Халықаралық авиация холдингінің акциялары биыл 65%-ға құлдырады. Ақпан айынан бері баға күрт түскен. Қазір көрсеткіш $217.90. Жарты жыл бұрын ол 3 есе жоғары болған еді. Британ елігі үшінде осынша шығын және 12 мың адамның далада қалғаны ауыр соққы. Биыл бұл елдің экономикасы 7,6%-ға кемиді. Мұндай жағдай 1921 жылдан бері болған емес. Бастапқыда үкімет жұмыссыз қалғандарға айлықтың 80%-ын аударып отырған. Бұл жақсылықта елдегі 140 мың кәсіпорынның қызметкері көрді. Олардың жалпы саны 1 миллион. British Airways карантин басталысымен 22626 адамды ақысыз төленбейтін демалысқа жіберген. Енді сұраныс бұрынғыдай болмайды. Оларды ешкім де тегін қамтамасыз етеді. Алмайды, сондықтан қысқартудан басқа амал жоқ. АКШ халықаралық рейс жолаушыларын тексеріп, оларда коронавирус бар не жоғын екенін анықтау жұмыстарын жүргізетін болды. Трамп осындай мәлімдеме жасады. Ол оңтүстіктегі көршілерден қауіптеніп отыр. Қазір Латын Америкасы елдерінде індет өршіп тұр. Әсіресе Бразилияда вирус жұқтырғандар саны өте көп. Сол себепті үкімет әуе компанияларымен бірлесіп, ел қауіпсіздігін қамтамасыз етуге кіріспек. Біз халықаралық рейс арқылы жететін жолаушылардың барлығын тексереміз. Кейін вакцина шығарамыз. Содан кейін жағдай түзелуі тиіс. Күзде коронавирус қайта өршісе де, біз оған төтеп бере аламыз. Ал Ресейде жұмыссыз күндер режимі 11 мамырға дейін ұзартылды. Бұл туралы Владимир Путин коронавирустың таралуына қарсы іс-қимыл мәселелері жөніндегі кеңесте жариялады. Президент осы уақыт ішінде профилактикалық шараларды қатаң сақтау керектігін айтты. Путин министрлер кабинетіне 12 мамырдан бастап шектеулер режимінен шығу нұсқауларын дайындауды тапсырды. Ол мұны қазіргі эпидемиологиялық жағдайға және оның тұрақты болжамына байланысты жасау керектігін. Шектеулер бір сәтте елдің барлық өңірінен алынып тасталмайды. Сондай ақ Путин үкіметке жақын арада бизнес пен азаматтарды қолдау бойынша жаңа шаралар кешенін әзірлеуді тапсырды. Это результат нашей общей работы. 28 сәуірді жедел жәрдем қызметкері күні деп белгілеу керек. Ауруды анықтаудағы жаңа жағдайлардың күнделікті саны салыстырмалы түрде тұрақтанды. Бірақ босаңсымау керек. Жағдай өте қиын. Сарапшылар мен ғалымдар аурудың шарықтау шегінен әлі өтпегенімізді айтады. Қырғызстанның бұрынғы президенті Алмазбек Атамбаев сотқа жеткізілді. Адвокат Сергей Слесаровтың айтуынша экс-президентті күштеп алып келген. Бұған дейін Атамбаев сот процесіне қатысудан бас тартып, уақытша тергеу изоляторынан шықпай қойған. Сол себепті сот отырысы бірнеше рет кейінге қалдырылған. Ал алдын ала сот тыңдаулары оның қатысуынсыз өткен болатын. Еске салайын, қылмыстық әлем серкесінің түрмеден заңсыз босату ісі қазан айында сотқа берілген. Айыпталушы ретінде 19 адамның ісі қаралуда. Олар сотталған тұлғаға диагноз қойған дәрігерлер мен лаборанттар, қылмыстық атқару жүйесінің шенеуніктері мен жоғары шенділер. Олардың арасында бұрынғы президент Алмазбек Атамбаев та бар. Айта кетейін, экс-президент 8 тамызда Қойташтағы үйіне басып кіру кезінде ұсталған болатын. Оған қылмыстық кодекстің бірнеше бабы бойынша айып тағылған.
Ел жаңалықтарына оралсақ, Ресей экспортта шектегендіктен әлемдік нарықта бидай қымбаттауы мүмкін. Себебі маусым айының соңына дейін бөлінген жалпы көлемі 7 миллион тонна болатын квота сатылып кеткен. Індет басталған кезде рубль 20%-ға құнсызданғандықтан шетелдіктерге сауда жасау тиімді болған. Олар негізгі тұтынушылар Сауд Арабиясы, Мысыр және Түркия. Сондықтан 1 шілдеден бастап асық жиналғанға дейін ұн және ұннан жасалатын өнім бағасы көтерілуі мүмкін. Өйткені әлемдік экспорттың 5-тен бірі Ресейге тиесілі. Оның үстіне биыл елдің оңтүстігінде құрғақшылық болуы мүмкін. Сондықтан экспорт көлемі алдағы уақытта 2 миллион тоннаға кемуі ықтимал. Дегенмен Ресейдің ауыл шаруашылығы министрлігі биыл 125 миллион тонна асық жинаймыз деп отыр. Бұл былтырғы көрсеткіштен 4 миллионға көп. Ал елімізде астыққа қатысты дау шықты. Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеев 4-ші класс бидайы нан пісіруге жарамайтынын айтып, премьер-министрдің атына шағым жасады. Айтуынша, азық-түлік келісімшарт корпорациясы өңірге сапасы төмен сорттағы өнім жіберіп, тапсырыстарын дұрыс орындамай отыр. Сондықтан облыстағы наубайханаларға ұн таратушы оператор өтінімді кері қайтаруға мәжбүр болған. Енді жұмыс тежеліп тұр. Әйтпегенде корпорацияға 7000 тоннаға бидайға тапсырыс беріпті. Өмірзақ Шөкеев кезінде ауыл шаруашылығы министрлігін басқарғандықтан қорда қандай сапада және қанша мөлшерде астық барын білетінін де меңзеді. Әрі бидай бағасының қымбаттап кетуін де жөн емес деп ауыл шаруашылығы министрлігіне ескерту жасағандай болды. Олардың ұсынып отқан бидайы 4-ші класс, 18% кликовина. Бұдан біздің облыстағы операторлар солса бидай сатып алудан бас тартып отыр. Білмеймін, ол біз кезінде азық-түлік корпорациясында 1,5 миллион тонна жақсы бидай болатын, бұл қаяқтан шығып атқан 4-ші класс, мен түсінбеймін. Мынау 4-ші класс бидаймен қалай біз нан жабамыз? Бұл ешқандай логикаға сыймайды. Одан кейін оның бағасы бізге 88 теңгеден сатып жатыр, темір жолмен 98 теңге болады. Бұның да бағасы көтеріліп кетіп жатыр. Оның бойынша түсініктеме беріп кетсем, ол енді Өмірзақ Исаевичқа дұрыс түсіндірмеген шығар. Бізде прод корпорацияда 3-ші класта бар, 4-ші класта бар, онда бар. 3-ші кластың бағасы 88-ден беріп жатырмыз. Қазір нарықтағы баға 95-ге жетіп қалды. Сондықтан енді ол сіздерге 4-ші класс берді деген ақпаратыңыз дұрыс емес. Қалағаныңызды алыңыз. Дауға қатысты азық-түлік келісімшарты корпорациясы да түсініктеме берді. Арнамызға эксклюзивті сұхбат берген компанияның басқарушы төрағасы Тобылбек Омаровтың айтуынша, экспортерлер бөлген астық өңірлерге сұранысына қарай беріліп жатыр. Түркістан облысына сәуір айына 1726 өтінішпен 3-ші және 4-ші кластағы 8200 тонна бидайға тапсырыс қабылданыпты. Оның басым бөлігі, әкім айтқандай, 4-ші емес, 3-ші кластағы сорт дейді. Өмірзақ Исаевичтің айтқан көлемдері біздің облысқа 4-ші класты көп берді дегені, енді мен жаңа айтып өттім. Бұл жерде біз Түркістан облысына 63% 3-ші класты бердік, 36% 4-ші класты бөлдік. Бұл жерде жаңағы орта республикалық бөлінген астықтың көлемі сәйкес келеді. Бүкіл астықтың көлемін бүкіл облыстарға бөліп берген болатынбыз. Олардың өздерінің көрсеткен ұн комбинаттарының көлем әдістеріне. Қазақстан жылына 35 мың тонна дәретхана қағазын импорттайды. Отандық тауар өндірушілер болса, ішкі нарықтағы сұраныстың 40%-ын ғана қанағаттандыра алады. Басты себеп – шикізат жетіспеушілігі. Елімізде целлюлоза негізіндегі шикізат дайындайтын жалғыз ғана компания бар. Оның өзі тек жеке бас қажеттілігін ғана жауып отыр. Сала өкілдері шикізат дайындаумен айналысуға дайын, тіпті өндірісті жолға қоюдың жобасында әзірлеген. Алайда қажетті қаражат қомақты болғандықтан қазақстандық банктер қаржыландырудан бас тартуда. Наш проект может проходить и по экономике простых вещей, и по ДКБ 2025. Біздің жоба қарапайым заттар экономикасы бойынша да, бизнестің жол картасы бағдарламасы бойынша да өтіп тұр. Бірақ компанияның кепіл қоюға мүмкіндігі жоқ. Себебі жоба құны 3,5 миллиард теңге. Өзін-өзі ақтау мерзімі 5-6 жыл. Банктер тәуекелі жоғары жобаларды қаржыландыруға дайын емес. Жоба 12 мың тонна шикізат дайындауға арналған. Іске асырсақ, ішкі нарықтағы сұранысын жартысын жабуға мүмкіндік туатын еді.
Ал бұл уақытта еліміз қаңтар ақпан айындағына 3,5 мың тонна дәретхана қағазын импорттаған. Негізгі жеткізуші Ресей. Теріскейдегі көршімізден 3,13 мың тонна дәретхана қағазын сатып алыппыз. Сондай ақ Түркия, Өзбекстан, Швеция, Германия мен Беларусьтың да тауарына тәуелділік байқалады. Ал отандық компаниялар биылғы жылдың алғашқы 90-да 20%-ға артық дәретхана қағазын дайындапты. Өндірістік көрсеткіш бойынша көш басында Алматы қаласы. Одан бөлек Қарағанды, Павлодар, Ақтөбе мен Шымкентте өндіріс жолға қойылған. Коронавирустың кесірінен Токио Олимпиадасы бір жола өтпей қалуы мүмкін. Биылғы шілденің 24-і мен тамыздың 9 аралығында жоспарланған ойындар індеттің салдарынан бір жылға кейінге шегерілген. Енді жазғы Олимпиаданы ұйымдастыру алқасының мүшесі жапондық Исиро Моридің айтуынша, егер COVID-19-дың таралуы түбегейлі жойылмаса, әлемдегі ең абыройлы спорттық шараға мүлде тыйым салынады. Бұрын Олимпиада ойындары тек соғыс кездерінде ғана тоқтаған. Ал бұл жолы біз көрінбес мен алысып жатырмыз, деді Мори. Әзірге айтарымыз осы, назарларыңызға көп рахмет. Жаңалықтарымыздың келесі шығарылымы сағат 14:00-де, оны сіздерге әріптесім Мадина Алмолдина таныстырады. Сондай ақ күннің басты ақпараттары сағат 20 және 21:00-де эфирге шығады. Атамекен бизнес арнасының әлеуметтік желілердегі парақшаларын көріп оқи жүріңіздер. Instagram, Facebook, Telegram және YouTube-та бармыз. Біздің арнамен бірге болып, барлық ақпараттардан хабардар болыңыздар. Амандықта жүздесейік.